Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбекқызы. Батыс Қазақстан облысына жұмыс сапарымен Қазақстан Республикасының энергетика министрі Қанат Бозымбаев келді. Министр қарашаны кен орнын аралап, жұмыстың ретімен танысты. Және аймағымызда салынып жатқан бензин зауытының құрылысын көріп шықты. Айта кетейік, бензин зауыты маусым айының басында ашылады деп күтіліп отыр. Тақырыпты тілші тарқатсын. Қазақстан Республикасының энергетика министрі Қанат Бозымбаев алдымен Қарашанақ кен орнында болып, кен орнының басшыларымен кездесті. Кездесуге облыс әкімі Алтай Көлгінов те қатысты. Кездесу барысында Қарашанақ кен орнының бүгінде атқарып отырған жұмысы баяндалды. Қарашығанақ әлемге танымал кен орны. Біз бірнеше жылдар бойына өзімізге тиісті жұмысты атқарып отырмыз. Бүгін сіздермен кездескеніме өте қуаныштымын. Осы жиналыстан кейін Қарашығанақ кен орнын аралап, атқарылған жұмыстар туралы нақты айтатын боламын. Бұдан әрі энергетика министрі Қанат Бозымбаев аймағымызда салынып жатқан бензин зауытының құрылысымен танысып шықты. Құрылысы аяқтала келген, бұл зауытқа артылып отырған үміт үлкен. Егер іске қосылса, аймағымызды сұйық отынмен қамтамасыз етуге жол ашылады. Айта кетейік, зауыт европалық стандартқа сай жүргізіліп жатыр. Министрмен кездескен конденсат акционерлік қоғамының директоры Валерий Жүнісов бірлікте кездескен қиындықты да жасырмады. Единственное, Канат Алгович, скрывать не буду, если не хватает сейчас только одного политического решения. Потому что КПО, как ну, нормальные производственники, они говорят, что вы как Казахстан определитесь, потому что на самом деле, если мы вам будем отдавать даже небольшой, всего речь идет о 500 миллионов кубометров, или же миллиард, если область захочет метан получить, то в этом случае как бы республика теряет за 20 лет добычу примерно 1,7 миллиона тонн. Энергетика министрі Ақсай қаласында тұрғызылған әлеуметтік нысандарды да аралап шықты. Солардың бірі аудандық аурухана. Аурухана осыдан жарты жыл бұрын ғана Қарашығанақ компаниясының қаражатынан жөндеуден өтіпті. Одан әрі министр Ақсай индустриалды паркінің жұмысымен танысты. Жанат Көшкінбай, Нұрлан Қунашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Қарашығанақ кен орны бойынша Қазақстанның үлесі қандай? Кен орнының қанша жобасын отандық компания атқарып отыр? Жобадағы Қазақстанның үлесін арттыруға шетелдік инвесторлар құлықты ма? Бұл мәселелердің бәрі Ақсай қаласында өткен жиын барысында талқыланды. Қарашығанақ кен орнында жұмыс істеп жатқан инвесторлар мен жергілікті билік өкілдері бас қосты. Бас қосудың құрметті қонағы сонау Астанадан келген еліміздің энергетика министрі Қанат Бозымбаев еді. Толығырақ тілшіміз тарқатып береді. Қазақстан қазба байлықтарына бай ел, бірақ оларды игеруге әттен шамамыз сай емес. Сол себептен егемендік алған жылдары елімізге мұнай, газ өндірумен айналысатын инвесторларды тартуға мәжбүр болды. Инвестор тарту үшін мемлекет оларға заңнамалық, экономикалық тұрғыда және саяси жағынан ыңғайлы жағдай жасады. Қып-қызыл ақша шетелге кетіп жатыр деп сынағандар да болды. Әлі де бар. Ақша далаға шашылмас үшін кен игеру орындарында қазақстандық үлесті арттыруға жет. Мысалы, Қарашығанақ кен орны бойынша жергілікті үлесті неге арттырмасқа? Осы мәселелер бүгінгі жиынның арқауы болды. 2015 жылы қазақстандық қамту деңгейі 2014 жылға салыстырғанда 23% өсіп отыр. Оның құны 581 миллион ақш долларын құрады. Ағымдағы жылда біз осы деңгейді ұстап отырғымыз келіп отыр. Осы Батыс Қазақстан облысының кәсіпорындарына келетін болсақ, олардың осы жалпы қазақстандық қамту үлесіндегі деңгейі жалпы жартысы деп айтуға болады. Кезінде қазақстандық үлесті арттыруға қажетті техниканың жоқтығы мен білікті де қажетті мамандардың тапшылығы еліміздегі кен орындарын инвесторларға тәуелдетіп қойды. Ал қазір жағдай өзгерді. Қазақстандық кадрларда сол өзгенің жасағанын тең дәрежеде жасай алатындай, мұнай өндірумен айналысуға шамасы жететін бірлі екілі отандық компаниялар да бар. Ендеше неге қазақстандық үлесті арттырмасқа? Инвесторлар қазақстандық үлесті арттыруға неге құлықсыз? Бұл сұрақ бір күнде шешілмейді, түрлі себептер бар. Бірде бізде өнеркәсіптің қуаттылығы жетпей жатса, енді бірде қажетті маман жоқ, ал кейде қажетті техника болмайды. Оның үстіне инвесторлардың қоятын жоғарғы талаптар бар. Кейде біздің компаниялар сол талаптарға сай келмей жатады. Қазақстан Республикасының энергетика министрі Қанат Бозымбаев инвесторлармен кездесу барысында бұл мәселеге ерекше тоқталды. Жергілікті үлесті арттыру үшін қажетті жұмыстар жасалынуы тиіс. Шетелдік компаниялардың қатарындағы қазақстандық компаниялардың үлесін арттыру мақсатында жұмыстану жөнінде кеңес құрдық. Осыдан 15 жылмен салыстырғанда қазақстандық компаниялардың үлесі жаман емес.
Бүгінгі таңда 75% құрап отыр. Алда бұл көрсеткішті одан әрі көтеру мақсатында жұмыстанатын боламыз. Оған бізде барлық мүмкіндік бар. Жергілікті компаниялар тендерге қатысуда қиындықтар барында айтып қалды. Бұл көбіне инвесторлардың тарапынан қойылатын тым жоғары талаптарға байланысты болып отыр. Алда қазақстандық үлесті арттыру үшін қажетті жұмыстар жасалынып, көтерілген проблемалар шешімін табады, деді министр Мырза. Жанат Көшкінбай, Нұрлан Қонашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында мектеп оқушыларынан құрылған этносаралық достық клубының мүшелері ынтымақ облыстық депутаттық тобымен кездесті. Шара Қазақстан халқы ассамблеясының кәріс этномәдени бірлестігінің ұйымдастыруымен өткізілді. Бүрлі ауданынан келген, Ақсай қаласынан келген оқушылар клубтарға мүше болу арқасында әр ұлттың салт-дәстүрінен хабардар болып, бір үйдің баласындай бірліктері арта түскендігін мақтанышпен жеткізді. 2014 жылдың наурызында облыстық кәріс этномәдени бірлестігінің бастамасымен Бүрлі ауданының 6 мектебінде интернационалды достық клубы құрылған еді. Оқушылардың мәдениетаралық қатынасқа қызығушылығын арттырып, толеранттылықты дамыту үшін ұйымдастырылған клубтар бүгінде Ақсай қаласында жастарды бір арнаға үйіріп, достық пен бірліктің шаңырағына айналыпты. Кездесу осы клуб мүшелері мен депутаттар арасында өтті. Сегодня мы приехали сюда, чтобы познакомиться с работой ассамблеи. Бүгін біздер ассамблеяның жұмысымен тереңірек танысып жатырмыз және өзіміздің жұмыс барысымыздан да хабардар қылудамыз. 2014 жылдан бері біздерде интернационалды достық клубтарында түрлі шаралар өткізіліп келеді. Мақсатымыз патриоттық тәрбие беру, көп ұлтты балаларды жақсы тәрбиелеу. Жалпы біздің мектебімізде 13 ұлттың баласы білім алып жатыр екен. Интернационалды отбасыларда көп. Біз олардың арасында жыл сайын түрлі фестивальдар ұйымдастырып тұрамыз. Клубқа мүшелікке өткен оқушылар Орал қаласында өткен осынау кездесуге арнайы келіп қатысып отыр. Былтыр ЮНЕСКО-ның ассоциациялық мектебі мәртебесін Қазақстан бойынша 23-ші болып алған Ақсайдағы нөмір 3-ші мектептің оқушылары өз жобаларын әлемдік алаңға шығаруға мүмкіндік алған болатын. Біздің мектебімізде көп оқушылар әртүрлі ұлт өкілдерінен, олар әртүрлі конкурс болғанда олар өздерін ұлт өкілдері туралы айтылады, өзінің ойбасының рәміздерін туралы айтылады, өздерін өлеңдерді айтып, билерді билейді. Біздің мектебімізде әртүрлі ұлт өкілдері болса да, біздің мектебіміз өте тату. Жастармен және мектеп ұжымдарымен ынтымақ депутаттар тобының кездесуі тегін емес. Мәслихат сессиясында құрылған бұл депутаттар 7 ұлттың өкілінен құрылған еді. Биыл жаңа шақырылымдағы депутаттар алғашқы рет ынтымақ депутаттар құрамы арқылы жастармен жүздесіп жатыр. Әрқайсысына президентіміздің берген тапсырмасын түсіндіріп, Қазақстан халқы ассамблеясының мән мағынасын тереңнен ұқтыру біздің мақсатымыз. Елдегі тұрақтылықты сақтау үшін не істеуіміз керек? Қандай жұмыстар атқарылуы тиіс? Біз осының бәрін бүгін талқылаймыз. Достық үйінде өткен шара жастайынан ұрпақ санасына қоғамдық келісім моделімен жалпы ұлттық бірліктің маңыздылығын сіңіру мақсатында ұйымдастырылды. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінде қала халқының көпшілігі күнделікті қоғамдық көліктердің қызметіне жүгініп жүр. Осы ретте соңғы уақытта тұрғындар тарапынан қаладағы жолаушылар тасымалы көлігіне көңіл толмаушылықтар жиі көрінеді. Ал аталған арыз шағымдар негізінде әкімшілік полиция қызметкерлері әр бағыттағы қоғамдық көліктерге жиі рейд жұмыстарын жүргізіп тұрады да ұмытқан емес. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері қатысқан кезекті рейд шарасын Ақбота Болатқызы баяндайды. Жасыратын жоқ, қала көшелеріндегі қоғамдық көліктердің барлығы дерлік жекеменшік иелеріне қарасты болғандықтан олар жолаушылар пікірімен санасуды ұмытқан. Осындай жүгенсіз әрі тәжірибесі аз автобус жүргізушілерінің кесірінен қаншама жол көлік оқиғалары белең алуда десеңші. Әріге бармай соңғы оқиға 22 сәуір күні Заршаған кентіндегі екі қоғамдық көліктің соғылу жағдайымен есте қалды. Осы жағдайдың салдарынан 5 жолаушы аурухана төсегіне таңылған. Бүгінде аталған оқиғаға жауапты нөмірі 7-ші автобус жүргізушісі үстінен әкімшілік хаттама толтырылған көрінеді. Орал қаласында қоғамдық көліктермен жұмыс істеліп жатыр. Қазіргі таңда мына екі хаттама заңсыз газ баллонды қойған үшін заңсыз хаттама толтырылды. Соған қарай тағы да 40 хаттама әрбір әкімшілік бұзушылық кодексімен толтырылды. Бәріне айыппұл салынды.
Әкімшілік полиция қызметкерлері қадағылауға алған нөмірі 22-ші және 5-ші қоғамдық көліктеріне жолаушылар тарапынан жолданған шағымдар шаш етектен. Мәселен, жолаушылардың бірі бір бағыттағы екі автобусын бір-бірімен жарысып, қозғалыс интервалдарын бұзатын айтып шағымданғандар болса, ал енді бірі адамдарды көлік керетсіз толтыратындарын айтады. Ал жолаушылар көлігін тізгіндеушілер болса, мәселені көлік санының көптігінен деп түсіндіреді. Конкуренция жидит. Бәріміз конкурент, бірімізге бәрі конкурент қой. Бір жолмен жүреміз ғой. 22-й мен у нас, конечно, конкуренция. Әрине, бізде нөмірі 22-ші қоғамдық көлікпен бәсекелестік бар. Өткен қалада көлік қарасы өте көп. Яғни жолаушылар саны сол күнге қалғанмен көлік саны айтарлықтай артуда. Әрі қазір қаланың барлық көшелерінде жол жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Кептеліс, уақыттың тығыздығын айтқан автобустар бар. Сондықтан олар бір-бірімен жарысып жүруді әдетке айналдырған. Қазіргі таңда қоғамдық көлік турасында айтылар мәселе де сында көп. Мәселен, қоғамдық көліктерде мүмкіндігі шектеулі жандарға жағдай жасау мен кондуктор қызметін жандандыру сында қолға алынар істер әлі кешеуілдеп келеді. Проблема в кондукторе. Вот ехал я как-то на двойке. Кондукторлар тарапынан өте дөрекілік байқалады. Кісілерді көптеп мінгізіп алып, іштек жолаушыларды түйгіштейтіні бар. Көлікке жолаушыларды отырғызумен оларға қызмет көрсету ісіне бірінші кезекте кондукторлар жауапты деп ойлаймын. Әкімшілік полиция қызметкерлері атап өткенде қоғамдық көлік жүргізушілерін тәртіпке шақырар мұндай рейд шаралары әр ай сайын ұйымдастырылып тұрады. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сембеев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.